Атыраулықтар карантин талаптарын елер емес. Облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысында көрсетілген шектеулер тиісті деңгейде жүзеге аспай отыр. Олай деп айтуға да негіз бар, өйткені мамандар пандемия басталғалы 30 мыңға жуық мекемені тексеріп, мыңға жуық кәсіпкерге тәртіп бұзғаны үшін әкімшілік шара қолданылған. Тіпті мемлекет пайдасына 100 миллион теңге өндірілді. Алайда заң бастан сипамаса да оны елеп жатқан атыраулықтар жоқ. Сол өңірдегі меншікті тілшіміз Аслан Жеңіс түнгі рейтте карантин талаптарын пысқырмаған кәсіпкерлерді барып камера объективіне іліп көрді. Қазір сағат 22:47. Міне, біз Атырау облысы полиция департаменті мен Атырау қалалық әкімдігі жанынан құрылған мобильді топпен бірге кешкі рейдке шықтық. Байқасаңыздар, мұнда карантин талаптары мүлде сақталмаған. Бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысында мейрамханалар кешкі сағат 8-ге дейін жасауға рұқсат етілген. Міне, өздеріңіз көргендей, белгілі уақыттан 2 сағаттан асты қалайда карантин талаптары мүлде орындалмай отыр. Санитарлық дәрігердің матрицасы сан құбылған Атырауда карантин талаптарын еліп жатқан тұрғындар жоқ. Өйткені өздеріңіз көргендей, мейрамханалар жасырын түрде қызмет көрсетіп жатыр. Рас, сұраныс болмаса тапсырысын болмайтында белгілі. Осы орайда біз мейрамханаға келушілермен дидарласып көрдік. Я понимаю, что есть постановление, но все равно это немного несправедливо. Почему вот только до 8 часов вечера? Адам, ұзақ отыр, тамақтанып демалысы, осындай заведение. Мейрамханаларда. Мен ойлаймын, негізі дұрыс емес нәрсе деп. Надоел карантин, потому что я работаю 8 часов, у меня семья, я хочу немного отдохнуть. Даже в некоторых странах карантин отменили, а у нас что? Я не знаю. Бұдан соң келесі нысанға бет бұрдық. Онда зал келушілерге лық толы. Карантин тәртібі мүлде ұмытылған. Сырттан келген тексеріс тобын көріп, беттерін бүркеп, отырған жерден тұра қашқандар да көп болды. Дегенмен тәртіп сақшылары заң аясында шара қолдануы үшін мейрамхана әкімшілігінен түсініктеме алды. Бұдан бөлек біз таң атысымен күндізгі рейдке де шыққан болатынбыз. Қоғамдық көліктерге мінген жолаушылардың басым көпшілігінде медициналық бетперде жоқтың қасы. Жаңа қаулда жолаушылар автобустағы орындар санының аспауы тиіс деп жазылса да, мұны ескеріп жатқан тұрғындар да, жауапты мекеме өкілдері де жоқ. Айта кетейік, Атырауда мамандар биылдың өзінде 100-ден астам заң бұзушылықты анықтаған. Оларға 5 миллион теңгеден астам айыппұл салыныпты. Дегенмен мамандар халықтың басым көпшілігі карантин талаптарын сақтамайтынын растады. Өңір сары аймаққа өтсе, онда кәсіпкерлер үшін талаптар жеңілдетіледі дейді. Жалпы тұрғындардың да және жеке кәсіпкерлік субъектілердің тарапынан карантиндік ережелердің бұзушылығы орын алып отыр. Себебі тұрғындар қазір мына әлеуметтік дистанцияны сақтамайды. Көпшілік орындарға баруға тиісті емес, көпшілік орындарда жиналады, көпшілік шаралар өткізіледі. Осындай бағанағы маска тағу ережесін бұзғандықтар өте көп болып отыр. Иә, сақтансаң сақтай демекші, қазіргі кезде мұндай көпшілік ортадан бас тарта тұрғаның жөн. Өйткені карантин талаптарын жеңілдетілуі тікелей өзімізге байланысты. Дегенмен қоғамдық орындарда медициналық бетпердені тағуды да ұмытпаңыз. Алайда жасырын түрде көңіл көтеруді ұнататын біз байқаған атыраулықтардың әзірге мұны түсінісе келмейтіні байқалады. Аслан Жеңісұлы, Хайни Сағындықов, ТДК 42 телеарнасы, Атырау облысынан.